қайда барсам тастамаймын, әнменен сенсіз өлең бастамаймын. Екшек тоғыз перне бір тиекпен сайрасам қызыл тілім аспандаймын. Кенен Әзірбаев. Арма ардақ тағайын, Жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ ән жобасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы халықаралық, республикалық байқаулардың лауреаты, дәстүрлі әнші, Жетісу мектебінің өкілі Бейбіт Мұсаев. Бейбіт мырза, бағдарламамызға қош келдіңіз. Келді, қош көрдік. Түрлеттіңіз. Бейбіт мырза, жуырда ғана жақсы жаңалық естідік. Қазақ ұлттық музыка премиясында үздік дәстүрлі әнші номинациясын жеңіп алған екенсіз. Құтты болсын дейміз. Бәрекелді, рахмет көп-көп. Бұл Қазақ ұлттық музыка премиясы Қазақстанда тұңғыш ұйымдастырып отырған үлкен жоба болды. Бұл Ресей елдерінде, шетел мемлекеттерінде ұйымдастырылған байқау. Сол байқауда дәстүрлі ән номинациясы бойынша алғашқы жеңімпаз өзіңіз ғой, иегері. Бәрекелді дейміз. Енді білуімізше, мен қазақпын мегажобасы арқылы бұрынғыдан да көбірек танылдыңыз. Енді осы байқауда сіздің жаңа орындаған әндеріңіздің басым бөлігі Кенен Әзірбаевтың шығармашылығынан болған екен. Енді бүгінгі бағдарламамыз осы Кенен Әзірбаев атамыздың шығармашылығына арналғандықтан, енді бір керемет әннен орындап берсеңіз. Бәрекелді. Енді Кенен Әзірбаев атамыз қазақ өнеріндегі салсерлік және айтыскерлік дәстүрлерді 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарына дейін жеткізген қайталанбас тұлға, салсерлердің соңғы тұяғы. Кенен атамыз 11 жасынан Рей қойым, Бозторғай секілді тамаша әндерді дүниеге келген. Кенен Әзірбаев 1884 жылы қасиетті Қордай өңірінде дүниеге келген ақын, әнші, композитор. Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері 1976 жылы 12 сәуірде қайтыс болды. 100-ден астам әні мен 8 күйі бар. Халықтың құлағын елең еткізген Бозторғай әні сол кездерде бірден бүкіл қазақ халқына тарап кетті. Енді Бала Кененнің есімі қазақ қырғызға мәлім болып, Боз даланың Бозторғай атанып кеткен екен. Енді Бозторғай әнінің тарихын білесіздер. Білімше бұл 13 жасында жазылған әні, иә? Кейбір деректерде 13 жасында дейді, кейбір деректерде 11 жасында деп жатады. Сол қой жайып жүріп, жаңағы жұмыстан шаршаған бала өзінің мұңын, шерін аспандағы ұшып жүрген Бозторғайға ән арқылы шығарған екен, тарқатқан екен. Сол Бозторғайды орындап берейін, қабыл алыңыздар. Азар кеште яй. Ой, Бозторғай, шарылдайсың шіркін о. Құтылар күн бар мекен, о,
осы ойдан бір күн ай. Шарылдайсың шіркін ой, құтылар күн бар мекен, осы ойдан бір күн ай. Бәрекелді. Тамағыңызды жібіттеп отырмыз шайдан алып. Енді осы Бозторғай әні Кенекеңнің шығармашылығының бастауы десек те болады, иә, алғашқы шығарған әндерінің бірі. Көбінесе жаңа қойшылардың арасында кеңінен таралды, жатталып кетті. Одан кейін бір Көкшолақ мысалы, ол да кедейліктің қамытын киген адамдарға өте жақын әндердің бірі болды. Кенен Әзірбайұлы жалпы ғасырға жуық өмір сүргенін білеміз. Осы уақыт аралығында ол кісінің басынан көптеген қиындықтар өтті. Мысалға 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісті көрді. Одан кейін қазақты қынадай қырған ашаршылық кезінде бастан өткерді. Одан кейін соғысты көрді, ұжымдастыру деген сияқты түрлі-түрлі қиындықтар болды. Енді осы әрбір өткен сәтті бұл кісі өлеңдерінде қаншалықты бере алды деп ойлайсыз? Енді жалпы Кенен атамыздың қаянын алып қарамасаңыз да, белгілі бір болған уақиғаны болжайды. Мысалға жаңағы айтып кеткен Бозторғай әнінде жаңағы кедейліктің дәмін татып, жоқшылықтың дәмін татқан бала қой жайып жүріп, жаңағы шаруадан шаршап, аспандағы Бозторғай құспен сырласып, соған шерін мұңын айтқандығын байқатады. Бұның өзі бір үлкен тарих. Жаңағы сіз айтып кеткендей 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісте де Кенен атамыз Бұлбұлға деген ән шығарған. Ол кезде де қырғыз асып кетіп, қырғызды паналап, Кенен атамыз аман қалған. Қырғыз асып кетпеген болса, Кенен атамыздан осындай мол мұралар қалмас еді. Ол кезде де жаңағы аспанда ұшып жүрген бұлбұл құсқа өзінің шерін мұңын айтады. Ей бұлбұл, сен де бұлбұл, мен де бұлбұл, қаңғыртқан екемізді дүние-ай патша құрғыр деп. Енді қай жаңағы сіз айтып өткен Көкшолақ әнін алып қарасаңыз да, жаңа Көкшолақ деген өзінің аты болған ғой атамыздың. Өзі арық, жүдеу,
жаңағы не дұрыс шаппайды. Бір жиын тойға бар жатқан кезде Қордай өңірінің бай қыздары атқа мініп келе жатқан кезде жаңағы Шәлипа деген қызбен айтысып кеткен. Осы Көкшолақ әні де содан қалған. Бұның өзі де бір тарих. Сол секілді Кенен атамыздың әрбір әні бір-бір тарих. Барлық өмірінен алынған. Өмірінен алынған. Өз алдынан өткен оқиғаны баяндайтын әндер дейсіз ғой. Енді Кенекеңнің тағы бір өмірінде өткен қиын сәттердің бірі ол жаңағы балаларынан айырылып қалу. Жалпы сегіз баласы шетінеп кеткен дейді. Енді Кенен атамыздың өміріндегі қиын сәттерінің бірі осы, бала тоқтамаған ол кісіге. Бірінші әйелінен екі қызы бар, негізі 40 жасқа таяп қалған кезде Насиханамызды алады. Енді Насиханамызды алғаннан кейін Кенен атамыз ел аралап, енді серілік құрып әдеттегідей жүрген көзде Базар Назар деген қос құлыншағы қушешек ауырынан шетінеп кетеді. Енді ол заманда қазіргідей жаңағы мына тік ұшақ дейміз, жаңағы жедел жәрдем деген сияқты нәрселер, ондай жаңа машина дейміз деген секілді нәрселер жоқ, тез жетіп келе қоятындай. Кенен атамыз келсе, уже 1925 жыл. 25 жыл болған. Сол жылдар. Жерленіп қойған Базар Назар қос құлыншағы. Одан бейіт басына барып, топырақ салып, қайғырып отырған кезде анауындай жерде бір қос лағынан айырылған ешкіні көріп қалады. Сол ешкіге қарап жаңағы зарланасың, ақ ешкі алағыңа ой дүней, ақ сүт беріп өсірген шырағыңа ой дүней, телекеміз қосылып зарланайық, жетірмекен Тәңірдің құлағына ой дүней деп жаңағы өзінің шерін мұңын әнге қосып әнмен тарқатқан екен. Енді одан кейін Кенен атамызға негізі бала тоқтаған ол төрткен Кенен қызы деген қазір апамыз бар, 90-ға таяп қалды, көзі тірі, Алматы қаласында тұрады. Төрткен апамыздан біз сабақ алғанбыз. Сол Насиха атамыз толғатып жатқан кезде қасында төрт кемпір болған екен. Кенеке бәйбішеңіз қыз тапты деген кезде жүргікті оралып тұрған баланы көрсетіп, ана төрт кемпірдің астынан өткізіңдер деген екен. Арымдап өткізіп жатқан кезде амандасып бір қария кіріп келген екен. Амандасып, ана ақсақалдың да астынан өткізіп жіберіңдер деп, сонымен жаңа төрткен апамыздың есімі төрт кемпір бір шал деп қойылған екен. Енді кейіннен Кенен атамыздың ұлы айтып отырады бізге, Қазақстанда 70 пен 80-нің арасында Кенен атамыздың баласы Бақытжан Әзірбай атамыз. Енді төрткен деп аталып кетуі, төртінші сыныпта оқып жүрген кезде біздің сыныпта төрт кемпір бір шал деген қыз оқиды деп мазақтай бергеннен кейін төртінші сыныбына құжаттарын төрткен деп қысқартып өзгерткен екен. Енді сол баршаңызға мәлім, Базар Назар әнін орындап берген, қабыл алыңыздар. Қайтты маған айтып отырған деп қой. Ах сүт беріп өсірген
қарағыңа ек қоя. Келекеміз қосылылығы сарланайық, жетер мекен тәңірдің. Құлағына ұжалған дүнияй салдың, бұйғай көкірігімнен үзіліп түстай. Екі түйме ұй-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 
май құш ешектен бұндай сенің ажалың ай ой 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 ой. Айтқан сақан қалдай ойдын ем камзолың мен күйісіз шапан қалдай басындағын қалдап атаң қалды үй ішінде сұңқылдап бапаң қалды айқай дүние-ай салдың күйгай көкірігімнен үзіліп түсті екі түймей ой. Назарым ай, назарым ай, сен үлгіді қаштай менің ажарым ай, ой. Бала деген адам екен ойдын ем тәттідігі шекермен жалда екен арбашып алыстан келгенімде мойының асылы балдайды екен жалған дүние-ай салдың дүйгай көкірігімнен үзіліп түсті-ай екі түйме ой. Назарым ай, назарым ай, құш ешектен бұндау сенің ажалың ай, ой. Көштің көркі көрмейді үйесі жоқ ойдын ем таппай айтқан сөзі жаман жүйесі жоқ оқылай ой. Қарғыз бенен қазақтың бұлбұл едім домбырамнан қаламау иесі жоқ айқай дүние-ай салдың күйгай көкірігімнен үзіліп түсті-ай екі түйме ой. Назарым ай, назарым ай, сен үлгіді қаштың менің ажарым ай, ой.
өте бір ауыр шерлі әндерінің бірі Кенен атамыздың. Енді кезінде Кенекеңе осы әнді орындап беріңізші деп жақыннан айрылған жандар қолқа салып келетін болған деп естігем. Арнайы осы әнді орындап беріңізші, бір шерімізді тарқатайық деп. Бұл әнде Бозторғай секілді халық арасында кеңінен тарап кетті. Енді естуімше Кенен атамызға бұл әнді орындау өте жанына ауыр тиген. Сол себептен де сұраған кездерде орындап беріп отырған. Көбіне енді ел аузында тарап орындаушылар жеткізіп насихаттап отырған. Енді бұл әні жоқтау сияқты болғаннан кейін көбінесе айтылмаған қалаған екен бұл кісі. Және арасында жаңағы бір Құдайға налып тұрған сияқты жерлері бар ғой. Жалпы өзі өмірінің соңына дейін намаз оқып, Құран оқып шыққан кісі деп айтып жатады Кенекеңді. Енді бұрынғының қарттарының барлығы калимасы аузында бес вақыт намаз оқыған, шариғат заңымен жүрген ғой ата бабаларымыз. Енді осы Кенен атамыздың қос құлыншағы құс ішек ауруынан қаза тауып жатқан кезде қырғыз ағайындарды бекер қарап жатпаған. Қырғыздың Османқұл деген керемет ақыны болған, жыршысы болған. Сол Османқұл ақын қасына 40 нөкерін ертіп келіп Кенен атамызға көңіл айтқан дейді. Сонда бүк түсіп жатқан Кенен атамыз орнынан тұрып бас көтерген деген тарихта бар. Енді халық арасында Османқұлдың Кененге көңіл айтуы деп кеңінен тарап кетті. Қазіргі кездерде орындалып жүр. Енді рұқсат болса, енді жаңа Базар Назар әні орындалған жерде енді осы Османқұлдың Кененге көңіл айтуы да міндетті түрде орындалу керек. Орындалу керек деп есептеймін. Сол себептен де осы Османқұлдың Кененге көңіл айтуын орындап берген қабыл алыңыздар. Қайтыш боп тау қайтесің Базар Назар ойы бүгін. Алатауды жаңғыртты зарланып салған еміне. Жал құйрығын ой жетілсін. Өткенге кімдер өкінсін, атанаңнан айрылған өзіңде Кенен ойы жетімсің. Әйешің тағы бұл тұвып мойының қайтып өй секірсін. Демек оқи балдарай, ата оқи балдарай, деме қайдан өй көрейін. Алатаудың ой
башында ашыңды бұлыт торлады, орта жошқа келгенде момын тып қайғы ормады. Қырықтан асқан жашың бар, көгола сақал шашың бар, шыққан күндей жарқ етіп түскен тұман оу ашылар. Әйешің тағы бұл туы башығын қайтып әй шашылар. Демек оқи балдар ай, ата оқи балдар ай, еме қайдан ей көрейін. Фрунзе бішке ғой бұр-бұрым, кедейден болды ғой шоңдырым. Қамық бағын кенекем, ұраның сенің ой кебекең. Ноғой бойтна алмап бет жалмайтын бәрінде жер екен. Қырық жігіт келдік алдыңа көршуге жиналып, бүйігің ұғиналып, сізге салам башуға, қапа болған көңіліңді достық жолмен оғашуға. Қатарлашым кенекем, қапа боп сонша ол жашыма, құдай қолып сейдайы Байдарбек пен Құрманбек құрбыларым ол қашымда. Дүние бізден дөтіттіп, қаратайды жетектіп, қазақ қырғыз сойысын беріп келсе күйін ететті. Жетіммес қымыз теңденіп, қара кепе өңгіріп, алдыңа келіп біз тұрмыз балаңды жоқта бейіңрені. Демек оқи балдар ай, ата оқи балдар ай, еме қайдан ей көрейін. Дүние кәркім Алланың өзі ерікті, Дәуіт деген пайғамбар, Аллаға қолын жайғандар, бір намаздың үстінде 30 ұлы бой өтіпті. Бергенде құдай өзіңді, алғанда құдай өзіңді, олар да сабыр ей қылыпты. Сынамаққа құдайым Жәбірейілді жіберіп, бір жыл сынап ой көріпті. Жашық бапты қос көзден, қанбаған соң бір сөзден, 30 ұлға татитын жалғыз ұлды ой беріпті. Оның аты Сүлеймен, 18 мың әлемді патша болып ой билетті. Құстың да тілін біліпті, судың да тілін біліпті, шайтан менен перні тамашалап ой мініпті. Қамық бағын кенекем, ошындай істер ай болыптай. Демек оқи балдар ай, ата оқи балдар ай, еме қайдан ей көрейін. Бәрекелді, Бейбіт Мырза, енді әңгімеміздің ауанын кенекеңнің бір бақытты сәттеріне қарай бұрсақ. Жалпы бір өлең жолдарында тұсында әділ заман бағаландым, арманда кеткен екен бұрын өлең деген жолдар бар. Сонда кенекеңнің бақытты ақын екенін байқауымызға болады. Яғни кезінде талай ақындар жаңа репрессияға ұшырады, өлеңдеріне бұғау салынды. Бірақ кенекең өз заманында әділ жаңа бағасын алып, халық арасында кеңінен танылған және құрмет қошеметіне бөленгенін білеміз. Енді сондай бір әндерінің бірі танытатын басты өлең деп айтып жатады, кейде бастау деп айтып жатады. Кенекең кез келген жаңа ортаға барғанда жиында дәл осы өлеңнен бастаған екен әндерін. Енді бұл әнді Кенен Назарбаев атамыз 1917 жылы жалпы аппарат деген атпен қазір айта кетейін. Мені ат еді бұл әнімнің жалпы аппарат, тыңдасаң құлағың сап көп жамағат, көрмеген көптен бері
елі жұртым жүрмісің кәрі жасың сау саламат деп осылай бастайтын болған екен. Енді 1957 жылдары автор осы туындысына қайта оралып, әннің атын бастау деп өзгерткен. Және жаңағы әуенінде өлең сөздеріне де біршама өзгерістер енгізген. Қазір енді халық арасында бұл ән кейде бастау өлең деп айтылады, кейде бастау деп айтылады. Енді негізгі тақырыбы бастау. Енді рұқсат болса осы әнді бір шырқап берейін, қабыл алыңыздар. Өлсе талай қырғыз дөлің ұқым ей. Тосында әділ заман бағалан бой арманда кеткен екен бұрын өлің ұқым ей. Балыққа сая судан терең оңай, ақынға қара сөзден өлең оңай, халқыңа адал қызмет етпесеңіз абырой, атақ шіркін келер мұңай оқып ей. Айтуса тар жарығым ой суақса онда тар арығына оқым ей. Баласа кімнің текті кімнің тегісіз әйте өр бір тартады оға бұна оқым ей. Балыққа сая судан терең оңай, ақынға қара сөзден өлең оңай, халқыңа адал қызмет етпесеңіз абырой, атақ шіркін келер мұңай оқым ей. Жай кезде анау дейміз мынау дейміз, қиналып жан қысылса құдай дейміз, өмірге әкелетін әкететін тағдырдың жазғанын науғалай дейміз оқым ей. Тағдырдың жазғанын науғалай дейміз оқым ей. Шіркін, рахмет. Бейбіт Мұрза бүгін студиямызға келіп, қазақ әнін шырқап, тарихмен сусындатып қонақ болғаныңызға алғыс білдіреміз. Өнеріңіз өрге жүзе берсін, шығармашылығыңыз шыңдала берсін дейміз. Кенен атамыздың жүзден аса әні және бірнеше күйі бар, сондықтан автордың шығармашылығына алдағы хабарларда да кеңінен тоқталатын боламыз. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің қазақ әнінің студиясында қонақ болған халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты дәстүрлі әнші Бейбіт Мұсаев. Бейбіт Мұсаев – дәстүрлі әнші. Алматы облысы Кербұлақ ауданы Тастөзек ауылында дүниеге келген. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын дәстүрлі музыкалық өнер мамандығы бойынша тәмамдаған. 2008 жылдан бері Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясында жеке дауыстаған әнші. Республикалық халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Құрметті көрермен, шаңырақтарыңыздан ән үзілмесін. Жүздескенше аман болыңыздар.